Өзі сұрақтың үш түрі болады ағайындар. Кейде мынау әлеуметтік жүйеде де қойып жатады да, сұрақтың үш түрі болады. Шын сұрақ болады. Сын сұрақ болады. Жын сұрақ болады. Қараңыздар, шын сұрағы ол адам білмегенін сұрап тұрса ол шын сұрақ та. Міне, осындай сұрақ қойылу керек негізінде. Осындай құрақ. Ал бірақ қазір мынау жамағаттың өзінің ішінде сын сұрақтар көбейіп кеткен. Сені мазақ қылу үшін сын сұрақтарды қояды да, сынау үшін қояды. Ана жерде бүйткен өзі біліп тұрады, бірақ сол сұрақты қояды да. Пайғамбар сайсам соларға айтқан, сынап тұрса да жауап беріңдер, қанағаттандырып деген. Дұрыс па жасылған ұстаз? Жауап беріңдер, бірақ өздері соны көтереді деген. Сын сұрақ ол қойылмайды. Содан кейін жын сұрақ бар. Жындының сұрағын қояды да. Қараңыздаршы, осындай да көбейіп кетті. Сондықтан біз іліміздеген шын сұрақ қойған момын мұсылман болайық ағайындар. Бөлінбейік. Бөлінгенді бөрі жейді деген Расулла сайсамның осы хадисін біздің қазақ бөлінгенді бөрі жейді деп кеткен. Бұл пайғамбар сайсам хадис екен. Бөлінбеңдер, бөлінгеннің жүрегін Алла бөліп қояды деген хадис бар осы турасында. Бөлінбеңдер, бөлінгеннің жүрегін Алла бөліп қояды деген. Сондықтан бауырларым, мұсылмандарым, қазақтарым, иншалла бір әлхамдулилля ұлт, бір дін, бір мазхаб, әлхамдулилля. Түркітектес халықпыз ғой, сонымен жүрсек біз көркейеміз иншалла.